Әріптестер, мен енді ол жастанушы емеспін, бірақ осы жиынға, нау, кафедра меңгеруші Секен, Серік Жапақов екеміз, Ахмет Байтұрсынұлының тіл білімі институтында бірге істегенбіз, үлкен ғұлама ұстазының атындағы институт тілді басқаратын. Сол кісінің шақыруымен келіп отырмын. Ол жерден бері бүкіл қазақ таниды, бүкіл түркі дүниесі, бүкіл әлем таниды. Ол кісінің менімше үлкен масштабты адам, ол кісі ақын, қайраткер, сосын кейін жаңа зерттеуші ғалым, одан кейін басшы ұйымдастырушы. Мен осы осындай қырларын білемін ол кісінің. Ең бірінші ақын екендігі бір шама жаңағы жыр жинақтары бар. Жарасқан Әбдірашұлының біз олжасты онша түсінбейтін едік, қадір арқылы жақсы түсініп кеттік деген бір әзіл эпиграммасы бар. Әзілдің астында шындық бар ғой. Шынында да қадір арқылы біз олжасты жақсы түсініп кеттік. Жаңағы біз студент кезімізде ол жөкеннің аты дүркіреп шығып тұрғаннан кейін кітабын алып оқимыз, орысша ғой поэзиясы, түсінбейміз. Айналайын деген өлеңін түсінеміз, шәлене тыймая шәлене деген. Сол бізге жақын түсінікті сияқты, қалғандарын түсінбейміз. Қадыр арқылы біз оны аударма арқылы жақсы түсіндік. Қазақ қауымы жаңа араларымыз айтты ғой, солай түсіндік. Бұл жерде қарекеңде еңбегі бар. Мына аударманың теориясында мынандай тұжырым бар. Егер прозаны аударатын адам, аудармашы, ол сол автордың қызметшісі, автордың рап дейді, ананың есін өзгертуге жеткізіп береді. Ал поэзияны аударатын адам, ол соперник, ол ана ақынды жай аударып бермейді, ол ақынның өзінің көзқарасын қосып тұрып жеткізіп береді. Жаңа Қадырдың аудармасындағы балалардың өлемі қандай біздің немізге жақын шығып жатыр. Ол жекеңнің жаңа айналайыннан басқа есімде қалған өлеңі жаңағы земля, поклонись человеку деп Гагариннің белгісінде жаңағы тұлыптасында жазылып тұр бұл сөз, өте үлкен сөз. Бірақ қазір ол жаңағы ол жекеңнің өзінде де тұр, ол пікіріне қарсы есть запад, есть восток, два сына, но самый большой это слово земля дегенді айтып тұр. Ол жаңағыны керісінше айтып тұр, жаңағы сөзіне керісінше айтып тұр. Ол соңғысы дұрыс па деп ойлаймын. Өйткені ана үлкен космосқа ұшқан кезде бір пафоспен айтылып қалған сияқты, оған Мұқағали Мақатаевтың да мынандай сөзі бар. Жер ана кешір мені, сен адамға табын деп есіргенді деп айтады. Мұқаңдікі дұрыс ау деймін осы. Ал енді қайраткерлігі жаңағы бүгінгі істеп жатқан қызметі посолдық емес, ол қайраткерлігі ол мынау Невада семейді көтергені ғой. Артына қарай қалықталып біз ол кезде студентпіз, сол кісінің маршымен мынау осы абаймен мынау достыққа дейін жаяу жүргеніміз бар. Артынан қара құрым қалып ана адам шошиып мына митинг болып жатыр ма деп кеңес дәуірі ол әлі. Сосын кейін біздің 8-ші жатақханаға осындай жас студент кезімізде 8-ші жатақханаға 88-ші жылы ғой деймін келіп фойеде бір кездесу ұйымдастырды. Сол кезде айтады, біз деген мынау енді әлгі Горбачевтың кезі енді былай демократияның шайқалып тұрған кезі, елдер тәуелсіздікке ұмтылып жатқан кез, біз деген мынау кеңес дәуірінің құрсауында қалып қалғанбыз деп бүйтіп тұр бәрі. Біз енді мынау тәуелсіздік алуымыз керек, шетел бізге дамып кеткен. Олар ішкен тамақ, бірақ табақпен ішеді екен. Сосын ішкен тамақта табақтарын апарып жаңағы мусорға тастай салады екен. Біз сияқты жумайды екен дейді. Бізге сол таңсық болып сол кезде. Сөйтсем ол одноразовый посуда бар екен шетелде. Сонда қасымдағы мына студенттер жастар айтты, ана кісінің бір харизма, пафосы сондай бүйтіп тұрған кезде мына кісі қазір жүр ана нені құлатайық десе артынан еріп кетуге дайын. 88 жыл кеше ғана 86 ауызы күйіп еді, мына кісі жүр десе кетейік деп тұрмыз ғой дейді. Сондай көсемдік харизма бар адам. Енді зерттеушілігін жаңа ағаларымыз жақсы айтты, үлкен түрколог азиясы қандай. Мынау бүкіл Ахмет Байтұрсыновты мынау 26 жылы Бакуде түркологиялық конференция болады ғой, 26 жылы бүкіл түркологиялық Түркиядан қатысады.
Татарстаннан барлык жагынан катышса, сол кезде түркологтордун барлыгы өз элинин адамдары. Бизден мисалы Байтушнук барды, Назир Төрөкулов барды, сол сыяктуу өлкөлүк өзүбүздүн мамандар барды. Башка түркүлөрдөн да солай болду. Азербайжандан сүйүп барды. Кийин 37-нчи жылы барын, 30-нчу жылы барын кырып таштады да, түркологиянын басына мынау Ленинграддан бүтүргөн орус мамандар чыкты. Орусча мамандар, бирок түркологиядан солар келип бизге акыл айтатын болду. Сендердин тилдериң мындай, сендерде мындай деген сыяктуу. Ол жөкөңдүн Азияга чыкканда сол кишилер аны кабылдамады. Үлкөн жанагы дал жамай турганы ғылыми айтыс тартыс турганы содан бул кишинин бир баатырлыгы Астанкинада ол жөкөң өзү чыгып жанагы академиктер отургузбой брифинг өткүздү. Жанагы үлкөн мүйүзү карагайдай академиктер ол жөкөң мына жерде отуруп бүкүл брифингтерди ана кишилер сурап коет. Сиз мынау Азияңызды кылай дейсиз. Оголай десе, ана кісі былай жауап береді. Сөйтіп, сонда бүкіл ана мүйізі қарағайдай академиктерден біздің Кеңесбаевтар тір санап жүрген академиктерге қарсы жап-жас жігіт осы Азиясын сол кезде абыроймен қорғап шықты. Одан кейін осы тәуелсіздік кезінде Чурки да история деген бір кітабы жарық көрді. Оған мен қатысым бар болғанда ол кісінің Әлібек Асқаров деген кісі мәдениет министрлігінде істеп жүрген кезде осы ол жөкеңнің кітабын қазақшаға қазір ана мен аударып жатыр ғой 100 кітап сол сияқты бұл түркі да историяны да аударайық деп біздің тіл білімі институтына келді басшылар маған тапсырды мен сол аударманың жаңағы топтың басшысы болдым оны біз аударғаннан кейін ол кісі қазақша мәтіндерге баға бере алмайды ғой оны шахановқа жіберді менің досым шаханов бар осының қазақшасын сендер дұрыс аудардыңдар ма сол кісі көрсін сосын кейін ғана мен жариялауға рұқсат беремін деген сондай жұмыстар жасалған енді жаңағы басшы ұйымдастырушы туралы бір ақ айтайын ол енді совет кезінде басшы ұйымдастырушы талайшы мына жазушылар одағын басқарған ол кезде үлкен жазушылардың барлығы тірі олардың әрқайсысының сөзі бөлек партия былай десе анау өзіміздің мүсіреповтер үлкен ағаларымыз былай дейді сондай оттың ортасында жүріп екі жақты тең ұстап басқарған мен оны бір неден оқыдым бір парткомның жетекшісі мына кісілер былай деп жатыр біздің партияда мынандай ғой десе біздің мына үлкен кісілердің өзі бізге біздің ЦК сол ғой деген бір несі бар осының бәрі жаңағы екі жақты тең ұстап басқарудың тәсілі енді мен олжас туралы қысқаша білетінім осы жалпы аграрлық университет жаңа ағаларының бәрі айтып отыр ғой руханият жаққа көп бөлек көңіл бөлек ол өте дұрыс өйткені адам жаңағы рухани байлықтан гумандарлықтан тұрады тағы бір айтатын дегенім осы жерде басшылар отырған кезде айтайын дегенім біз аграрлы елміз өмір бойы 4-5 ғасыр көшіп жүрген мал шаруашылығымен айналысқан елміз түйенің атауларынан қорғаған қызылордада бір аға бар әнес жақыпов түйенің 500 ба 400 атауы төлі ауруы жүні несі деген сияқты сол сияқты бізде аграрный университетті бұрын орысша оқытатын дейтін енді ең болмаса мынау қазақ тілі кафедрасында қазақ аудиториясына да сабақ беретін сағат беру керек өйткені қазақ аудиториясында да қазақ тілі өйткені бүкіл қазақтың жинаған мал шаруашылығы туралы дәстүрі білімі аялық білімі тілде сақталған ол тіл қазақ тілі кафедрасы арқылы сіздерге жету керек айтайын дегенім сол екінші ретте деп отырмыз енді